Бізде бүгін соңғы эфир. Эфирге келе жатырмыз осылайынан. Білмеймін, бір қимастық сезім бар ма? Кететін кезде сондай болып қала ма бірдеңе? Сөйтіп қалады екенсің өзі. Бірақ мойымаймыз. Бізде той болғандықтан, бізге дайындалу керек деген сияқты. Сондықтан солай дейсің ба? Енді рахмет барша құттықтап жатқан жандарға. Жалпы айта кететінім, бағана уақыт жетпей қалды эфирде. Біздің енді жаңағы айтып жатырмын ғой, осы айтып жатырмыз ғой, 14 қазан бізде той деп, эфирдегі тойымыз болады деп. Енді адамдарда настолько, білмеймін, енді негатив толып қалған іштерінде, қанша тойымыздың датасын айтып жатсақ та, ой, бұлар өстейді, ой, бұлар сөйтеді деген сияқты негатив өте көп. Бірақ біз мойымаймыз. Негатив бар жерде не бар? Бәрі бар уақыт. Бәрі бар, вот именно деп па. Сол, рахмет баршаңызға. Енді біздің тойымыз, жаңағы эфирдегі тойымыз бар және сыртта менің ұзату тойым болады және үлкен тойымыз бар. Олардың барлық датасы сол 10 қазан күні менің ұзату тойым болады, 14 қазан эфирдегі той және 18 қазан үлкен той болайын деп тұр. Тойымыз өте көп енді. Күндерде төлегенменен ажыраған клипінің Екеуміз бірге қарай Бірінші рет. Бірінші тойымыз, иә. Отбасы Қонақ болып келіп жатқанымыз бірінші той. Ертең тағы да той. Енді мен өзім тамадамын ғой. Тамада болғаннан кейін ана тойда қонақ болып отыра алмайды екенмін, әрең отырып ше. Бұл кісі сынап отыр тамаданы. Жаман екен бұл кісіге. Жақпас қараймын ба? Ертең жыртамын дейді тойды. Менің ақылды ана.